90-шы жылы егемендік декларациясы қабылданды. Яғни біз нақты құжатпен өзіміздің егеменді ел болатынымызды сол кезде жарияладық. 1990 жыл 25 қазан. Сондықтан бұл күн республика күн деп жарияланды және бұл осы күнді біз тәуелсіздік күні ретінде біз тойлауға тиістіміз. Сонда халықтың көңілі көтеріліп, бір молшылық, кеңшілік кезде тойлауға халықтың да көңіл күйі және менің өзімнің жеке басымда осы күнді тойлауға құптаймын. Өте жақсы кезеңде тұрмыз қазір, жаймашуақ күн.